Lamborghini Urus көрсетші дедіңіздер, мінекі бұл италиялық лакшери брендке ақшасы кішкені жетіңкіремей тұрған кісілерге арналады. Қандай көркем сызықтар, неткен силуэт артқы жағын қараш. Қос ауыз мұржасы зәр шашып тұрғы. Жалпақ спойлермен жыртқыш аңның көзінде артқы оптикасы спортқа меңзейді. Lamborghini-ден қай жерігім? Ассалауму алейкум, бүгінгі видеоны дәкенсе көріңіздер, бастаймыз. Шанганның Туриндегі дизайн студиясында отырған Бертран Бах батыл идеялары үшін жақсы гонорар алған секілді. Сырт келбетін күшті жасаған. Түсіғандай әдемі Нардо Грейге ұқсас, бірақ атауы Atomic Silver, яғни атомдық сор. Пропорциялары сәтті шыққан, расын айтайын, Қытай көліктерінде бұл сирек кездесетін жайт. Жасырын есік тұтқалары, балық қабыршағына ұқсас алдыңғы бамперы, диодты жарық шамдары өте чүрайлы. Алайда дөңгілекті тым үлкен қылып жіберген секілді, дискілері қанша дюйм деп ойлайсыздар? 19, 20, қайдағы? 21. Сығырайған жарық диодты оптикасы көліктің көлеміне сай емес секілді, бірақ тұтынушыларға ұнауы мүмкін. Зато жұлдыз сияқты жарқырайтын күндізгі жарық шамдары түнде көркем көрінеді. Өзге компаниялар эргономиканы қалай кішкене жақсартсақ деп отырғанда, Чанган 4-3 менгерік орнатып, екі қатар монитор қойды. Мен сияқты қарны шыққан адамдарға ыңғайлы, бірақ кейбір клиенттерге ұнамауы мүмкін. Машинаға мінгенде комфортты салон қарсы алады. Ожау тәріздес орындықтары Chevrolet Camaro секілді. Бірде минустарын айтып тастайыншы. Әйнектің астындағы шоқысы тым биік, тіреуіштері қалың, ал артқы терезесі кішкентай. Сол себепті рөлде артқы көрініс камерасының жеке түймесі бар. Орындықтың қапталдық тіреуіштері жақсы екен, эко былғарысы сапалы, қытайлар клиенттерін клаустрофобиядан құтқару үшін панорамалы шатырды Unikey-дің барлық комплектациясына тыққан. Мониторларын санайық. 1, 2, 3, 4, климат-контроль дисплейінде монитор деп есепте жүрсек, 5-еу. Саймандар панелінің дисплейі күнғағармен қорғалғандықтан көзге шағылыспайды. Орталық консоль Қытай классикасы бойынша жасалған USB порт, 12 вольттық адаптер және флеш-карта слоты төменде. Телефонды сымсыз қуаттау жүйесінің ұяшығы, мынандай пердемен жабылады, екі стақан қойғыш, автохолд батырмасы және электронды тұрақ тежеуішінің түймесі. Жүріс режимі 3-еу, эко, нормал және спорт. Әдеттегідей орындық жылыту батырмасы климат контроль жүйесіне енгізілген. Ыңғайсыз негізі. Панель жиегінде және есік картында Ambient Lights. Максималды тех комплектациясында қызғылт сары акценттерді байқайсыз. Орындықтың жады бар, екі позицияда сақтауға болады. Музыкасы жаман емес, Sony аудио системасы сүңгілдетеді. Мына бас тіреуішке динамиктер интеграцияланған. Бұрылу бағытына қарай дыбыс шығарады. Мінекі оң жақты қостым, оң жақтан саунд бар. Ескертумен де солай, қауіп-қатер қайда екенін интуитивті білесің. Идеяға және орындауға 5 деген баға. Достар, артта орын соншалықты көп, жидай қылышымен спокойно кіре бересің. Қараңыздар, жатырмын ғой. Дөңгелек базасы 3 метрге жуық, соның арқасы. Жүрісі мен мұндалап тұрған сырт келбетіне сай деп айта алмаймын. Жыртатын динамика жоқ, бірақ ескертетін жайт Unikey спорттық көлік емес. Нақты міндетті орындайтын көркем кроссовер. 8 сатылы гидромеханикалы қорабы орнымен адым алмастырып комфортты жүріске бапталған. Қалада 226 күші былай жетеді. Мотор тып-тыныш жұмыс істейді, сырттағы артық дыбыс салондағы кісіні мазаламайды, жалпы шумкасына 10-нан 9 балл беремін. Өйткені өмірде идеал ештеңе жоқ. Жүк салғыш көлемі 351 литр. Еденнің астында 20-шы көлемдегі докатка, органайзерге 5 литрлік су сияды, бір саббуфер, қосымша органайзер жоқ, екінші қатар орындығын жазып тастағанда көлемі 1000 литрден асып кетеді. Айтпақша, сұйық отын багына 70 литр бензин сияды.
Қазақстан нарығында юникейлердің барлығы әзірше альтернативасыз Блюкор отбасының 2 литрлі турбо қозғалтқышымен жабдықталады. Мен қуантатыны мұнда классикалық 8 сатылы жапониялық Айсин трансмиссиясы өте сенімді. 226 жылқысы өзіне лайық, жеткілікті, бірақ мына нәрсені ескеру керек. Машинан салмағы 2 тоннадан асады. Технологиялардың көптігі соншалықты. Толық жетек жүйесі Borg Warner Next Track. Электромагнитті муфта моментті артқы ойысқа береді. Лок режимінде мәжбүрлі қатаң, авто режимінде автоматты. Достар, біле жүріңіздер, Unikey-дің толық жетегі таутасты бағындыру үшін емес, тайғақ жолда еркін маневр жасау үшін арналған. Артқы жағын қараңыздар, мына ракурстан Porsche Cayenne Coupe-ме деп ойлап қаласың. Төрт мұржасы артта келе жатқан жүргізушіні үркітеді. Жүзбе қанатқа құсас антенаның артында ерекше орындалған екі стоп шырағы бар, ал оның астында артқы көрініс камерасы. Автомобиль арзан деп айта алмаймын. Комфорт комплектациясы 18.4, люкс жиынтығы 19.6, ал тех 21 миллион тұрады. Бірақ та осы бағасымен Unikey 5 жасар RX-тен арзан. Әрине, нашар жолда аспаға соққы келетіні бар. 21 дюймдық дискіні 20 немесе 19 дюймдікке алмастырсаң, жағдай түсілетін шығар. Кәдімгі турбиналы мотормен қозғалысқа келтірілетін Unikey соншалықты футуристик көрінеді, көшедегі кісілер менен мынау электромобиль ме деп сұрайды. Адаптивті круиз-контроль бар. Жолақта ұстау, аралық бақылау системасы орнатылған, 360 камерасы мен штаттық видео регистратор да қойылды. Бұл машинада не жоқ, соны табу қиын. Модельмен етене танысуым осы. Расын айтайын, машина мені қатты таңғалдырды. Чанган жыл басынан бері 1100 автомобильді иесіне тапсырған. Оның үштен бірі Unikey. Сауда динамикасын әлде бақылаймыз. Биыл компания Unikey деп аталатын жаңа модельді нарықта ұсынады. Бүгінгі осы, келесі көріскенше аман сау болайық. Олжас Оқас арнасына жазылып, лайк басыңыздар және пікір күтемін.